Армысыз қадірлі көрермен, 5-ші арна эфирінде ел тағдыры ерге аманат әскери патриоттық бағдарламасы. Бұл теле жобамыз бейбіт еліміздің іргесі берік, аспаны ашық халқының қауіпсіздігі жолында өз қызметтерімен күн түн демей тынымсыз еңбек еткен түрлі саладағы отан қорғаушыларымызға арналады. Бағдарламамыз ел мүддесі үшін зор жауапкершіліктермен танылған азаматтардың өмірлері мен қызметтерін үлгіте, жастар бойына отан сүйгіштік қасиеттерді қалдырады. Таптастырып, патриоттық сана сезімдерінің оянуына ықпал етуді мақсат тұтады. Талғат Бигелдинов қазақ ұландарына отан қорғаудың өшпейтін өнегелі ізін қалдырған батыр. Ол көк жүзінде қаһарман ерліктерін ерекше үлгісін көрсеткен, атаңызға айналған айтулы тұлға. Бүгінде есімі ел есінде мәңгі қалған, Кеңес одағының 2 мәрте батыр атағын алған алғашқы қазақ белгілі ұшқыш Талғат Бигелдинов атындағы Қарағанды республикалық жасұлан мектебі жайлы әңгіме өрбітпекпіз. Аталмыш мектептің тәрбиеленушілері еліміздің танымал азаматтары қатарында. Қарағанды қаласында Жасұлан республикалық әскери мектебі Талғат Бигелдинов есімімен аталады. Аталмыш мектептің тәрбиеленушілері бүгінде Қазақстан қарулы күштері, құқық қорғау және арнайы құрылымдар қатарында абыроймен қызмет атқарып жүрген офицерлер қатарында. Аталмыш оқу орнына түсу үшін іріктеу өте күрделі. Жыл сайын ұландықтардың қатарын өз өмірін туған елінің қауіпсіздігін қамтамасыз етумен байланыстыруға шешім қабылдаған физикалық тұрғыда күшті және ақылды жігіттермен толықтырылады. Қазіргі таңда білім мен ғылым технологияның дамыған заманы. Сондықтан сендер осы мектеп қабырғасында білімдеріңді жетілдіріп, аға буынның жолын жалғастыратын нағыз қазақтың офицерлері болатындарыңа кәміл сенемін. Білімсіз атқарған қызмет өзіңе ор қазғанмен тең. Білімсіз еш жерде қызмет атқара алмайсыңдар. Сондықтан бар күш-жігерлеріңізді осындай мүмкіншілік бар кезде білім алуға жұмсауларыңыз қажет. Білім сендердің болашаққа құйған, болашаққа үлкен жол ашатын инвестицияларың. Осы әскери мектеп интернатын бітіріп шыққан түлектеріміз мемлекетіміздің әр саласында Қазақстан республикасының өркендеуіне бар күш-жігерін салып қызмет атқарып жатыр. Оның біреусі генералдық штаб бастығының орынбасары генерал Жүсіпов Асан Қуанышұлы. Жұмылдыру департаментінің бастығы генерал-майор Жүсіпов Сакен Сауытбайұлы. Батыс өңірлік қолбасшылығының жауынгерлік дайындығы жөніндегі орынбасары полковник Ермұханов. Көптеген осы мектепті бітірген офицерлер қазіргі таңда Қазақстан республикасының қарулы күштерінің нығаюына еліміздің қорғаныс қабілетін жоғарылату жолында үлкен қызметтер атқарып жатыр. Ұлан байтақ даламызды, жерімізді, еліміздің ішіндегі тыныштығы мен бостандығын өмір бойы қорғап сақтау жас ұрпақтар сендердің қолдарыңда. Еліміздің мақтан тұтатын патриоттық ұлдары болып, әрқашанда әке-шешелерінің мақтанышы болып, қарулы күштеріміздің айбынын асқақтатып, еліміздің көркеюіне үлес қосады деп сендерге сенемін. Республикалық Жасұлан мектебінің заманауи оқу материалдық базасы бар. Оның құрамында жасұландарды оқыту мен тәрбиелеу үдерісін ұйымдастыруға қажетті барлық дүниелермен жабдықталған оқу кабинеттері де бар. Оқу процесі 2 циклден тұрады. Жалпы білім беретін және әскери пәндер. Қазіргі мектеп пәндерімен атап айтқанда математика, тарих, биология, шет тілі және тағы басқа сабақтармен қатар курсанттар әскери пәндерді, тактика, негізгі коммуникациялар, жаттығулар, дайындық, жалпы әскери жарғылар және басқа салаларды да меңгереді. Бұл ретте мектеп оқушылары түрлі республикалық, облыстық, қалалық олимпиадаларға қатысып, үнемі жоғарғы нәтижелер көрсетіп келеді. Мұнда тәрбиеленушілердің қалыпты білім алуы мен өмір сүруіне барлық жағдайлар жасалған. Жасұландықтар бірнеше адамдық бөлмелерге орналастырылған, ақпараттық ағарту жұмыстарына және бос уақытын өткізуге арналған үй-жайлар да қарастырылған. Мемлекет жасұландықтардың шығындарын толығымен өз мойнына алады.
тәрбиеленушілер оқу процесіне қажеттінің бәрімен әр маусымға арналған бірнеше киім жиынтығы мен аяқ киім мен тамақпен қамтамасыз етілген қаһарман ерліктердің ерекше үлгісін көрсеткен атаңызға айналған айтулы тұлға Талғат Бегелдинов мектебіне қабылдау жыл сайын жасы 15-тен кіші емес бірақ 16 жастан аспаған 9-шы сыныпты бітіріп негізгі орта білімді бітірген туралы аттестат алған жігіттерді қабылдайды барлық қажетті құжаттар жинақталғаннан кейін үміткерлер оқуға түсуге өтінішпен келеді. Бұл ретте олар медициналық комиссиядан өтеді. Мектептің негізгі пәндері бойынша тестілеуден өтеді. Дене дайындығы нормативтерін тапсырады. Психологиялық тестілеуден өтеді. Бұл әскери мектепте мотивация, күйзеліске төзімділік, сыни және логикалық ойлау деңгейін тексеруді қамтиды. Және оны қабылдау комиссиясы тәрбие және идеологиялық жұмыс бөлімімен бірлесіп жүзеге асады. Кәсіби психологиялық тестілеу нәтижесі бойынша ұсынылмаған үміткерлер кезеңінен өте алмаған болып саналады. Балалар мектептің асханасында күніне 5 мезгіл тамақпен қамтамасыз етіледі. Қарағанды қаласында Кеңес одағының 2 мәрте батыры Талғат Бегелдинов атындағы Қарағанды Республикалық Жасұлан мектебінің тәрбиеленушілерінің ант қабылдау рәсімі өтті. Қалыптасқан дәстүр бойынша жаңадан қабылданған 200 жасұландықтар әскери оқу орнының барлық даңқты дәстүрлерін сақтай отырып, жасұлан атағын абыроймен және жоғарғы деңгейде алып жүруге салтанатты түрде уәде берді. Аталмыш жиынға Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің ардагерлері, офицерлер, мектеп түлектері, интернационалист жауынгерлер және оқушылардың ата-аналары қатысты. Шара шеру алаңында жасұландықтардың мектеп туын әкелуден басталды. Мен мұнда военный мектепке келген болатынмын. Мұнда маған өте жақсы ұнаған болатын. Мұнда көбінесе адамдар дисциплинаға қарайтын болатын. Адамдар мұнда сержанттар, офицерский составтардан жүреді. Ең алдымен айтарым келгені ол мұнда адамдар тәрбиелеумен келу керек. Өйткені мұнда мен келіп тәрбиелеуін жақсы алған болатынмын. Сабағы бәрі жақсы болады мұнда. Ең үлкен минусы болғаны ол телефон бермейді екен. Телефон бермегеніне мен жаман қарайтын, жаман қарайтын. Өйткені мен телефонда көп отыратын бала болғанмын. Қазір енді біз жасұланға келіп бәрі жақсы болып жатыр. Біз жататын орындарымызды бәрі өтіктеп, бәрі жақсы деген болатынбыз. Мұнда бәрі жақсы өтіп жатыр. Күніміз жақсы өтіп жатыр. Күніне біз 5 рет тамақ жейміз. Таңертең біз колбаса, сыр жейміз. Мен де каша береді. Бәріміз тоқ-тоқ отырамыз. Бәрі жақсы. Мен осы жасұлан оқуына Ақтөбе қаласынан келгенмін. Осы болашақтағы арманым осы Құдай қаласа болсын. Осы оқуды бітіріп, Ақтөбедегі өзімнің туған жерімде сол летныйдағы училищеге түсуге сол арманым еді. Осы жаққа Алла қаласа 2 жыл оқып бітірген соң ЕНТ-ні тапсырып сол жаққа түсемін деп ойлаймын. Оқу қиын емес па? Атаның қолдап жатыр ма? Оқу қиын емес, онша шыдамды, атаның қолдап жатыр, иә. Сол отбасымда ең алғашқы әскери оқуды таңдағаным. Үйді жиі сағынасың ба? Үйді арасында я сағынып қоямын, бірақ өзім болашағым үшін шыдауға болады. Салтанатты бөлімнің соңында жасұландықтар өз өнерлерін көрсетті. Қару жарақпен және қоян қолтық ұрыс тәсілдерін меңгерген. Қазіргі таңда Жасұлан мектебінде 300-ден астам оқушы, оның ішінде көп балалы және толық емес отбасылардың балалары, балалар үйінің тәрбиеленушілері тіркелген. Мектепте оқытуды тәрбиелеуді, дене шынықтыруды сапалы ұйымдастыруға қажеттіліктің барлығымен жабдықталған заманауи оқу материалдық базасы да тіркелген. Балаларын көруге келген ата-аналар ант қабылдаған ұлдарын көріп қуаныштарымен бөлісті. Мен Петропавлдан келдім. Балам Астанада тұрады, келінімен балам. Маған қарап айтыңызшы. Не берем менім. Бірінші курсқа түсті. Конечно, қуанып отырмын. Енді осында үлкен азамат болып жатыр. Отан қорғау абыройлы міндет. Сол туралы толығырақ айтып өтініш. Кімнің жолын қуып отыр? Үй ішінде ағасы бар ма, әкесі бар ма? Военный. Военный бізде ешкім жоқ. Өзі түсті. Военный болам деді. Сіз қолдайсыз? Қолдаймын. Енді қолдамағанда не қылам мен? Алдиярдың анасымын. Өте қуаныштымын. Бүгінгі толқып тұрмын. Обычно мен жыламайтын едім, уже жүрегім қатты еді. Бүгін кәдімгідей босап, өзімді істей алмай қалдым. Біз Ақтөбе қаласынан келіп тұрып, өте қуаныштымын ұлымның осындай не қылғанына. Тағы не айтамын? Кімнің жолын қуды? Бұл
Bizim отбасымызда, әулетімізде ешкім не военный ешкім жоқ, әскери. Қызығатын. Гордость. Алғашқы отбасы. Иә, отбасымызда алғашқы. Жасұлан республикалық әскери мектебінде футбол, баскетбол, волейбол, күрес, шахмат, үстел теннисі, тоғызқұмалақ сияқты спорттың бірнеше түрлері бар. Ашық ауада спорт қалашығы, жүгіру жолы бар, футбол алаңы да бар. Қыста тәрбиеленушілер оқу ғимаратына жабық галерея арқылы қосылған мүлдем жаңа жеке спорт залында жаттығады. Сондықтан қыста далаға барудың қажеті жоқ. Сондай-ақ мұнда түрлі жарыстардың жетістіктері жазылған стендтер, Айбын республикалық әскери патриоттық оқу-жаттығу жиынында бірқатар номинациялар бойынша жастар жеңіп алған кубоктар да сақталған. Қазіргі таңда Жасұлан республикалық әскери мектебінде 330-ға жуық тәрбиеленуші білім алуда. Алайда олардың барлығы Қарағанды облысынан емес. Басқа өңірлерден оқуға түсуге келетіндер көп. Білім саласының мамандары іс жүзінде бүкіл Қазақстандағы әскери салаларда қарағандылық Жасұлан түлектері қызмет атқаратындықтарын айтады. Бұл Жасұланда оқытудың беделді әрі құрметті екендігін көрсетеді. Кейіннен көптеген түлектер әскери жоғарғы оқу орындарына түсіп офицер атанып, жоғары лауазымдарда қызмет етеді. Бір кездері Қарағанды Жасұлан республикалық әскери мектебінде екі генерал, Қазақстан Республикасы қарулы күштері бас штабы бастығының орынбасары Асан Жүсіпов, сондай-ақ ұйымдастыру жұмылдыру жұмыстары басқармасының бастығы Сәкен Жүсіпов те білім алған. Қазіргі таңда бірнеше оқушы ұшқыш болуға ниет білдіруде. Бұл мектепке Кеңес одағының екі мәрте батыры Талғат Бигелдинов есімінің берілуі тегін емес. Жауынгерлік жолын Қатардағы ұшқыш болып бастап, гвардиялық авиация полкының эскадрилья командирі болып аяқтады. Атақты жерлесіміздің 305 жауынгерлік тапсырмасы бар. Құлаған 5 ұшақ, көптеген бронды техникасы көлігі, жүздеген жау сарбаздары қаза тапты. Мектеп басшысы Жанат Тоқтарбекұлының өзі Қарағанды Жасұлан әскери мектебінің түлегі. 1996-1999 жылдары осында білім алып, кейін әскери полицияда ұзақ уақыт қызмет еткен. Бүгінде ұшқыш боламын деген әрбір жас Талғат Бигелдиновтың ерлігін еске алады. Еліктей келе батырдың ізімен жүруді мақтаныш тұтады. Соңғы жылдарында Талғат Бигелдинов қатты сырқаттанып жүрді. 2014 жылдың 10 қарашасында белгілі ұшқыш осы дүниеден озды. Көк аспанда қалықтап ұшқанда жаны сүйген аспан адамы енді қайтадан аспанда. Осымен бүгінгі хабарымыз өз мәресіне жетті. Ел іргесі берік, көк туымыз биік болсын. Ел тағдыры, елге аманат. Аман сау болыңыздар.